Атыраудағы балабақшалардың асханасында ішекті аяқшалары табылды. Бұған қоса балалар жарамдылық мерзімі өтіп кеткен дәрі-дәрмекпен емделген. Бұл деректерді қалалық прокурорлар мен СЭС қызметкерлері анықтады. Тексерілген 5 балабақшаның қайғайсы да санитарлық талаптарды сақтамаған. Мәселен, 80-нен астам тәрбиеші жыл сайын өтуі тиіс медициналық тексеруден уақытылы өтпеген. Осыған орай барлық балабақша меңгерушілеріне заңбұзушылықтар жою туралы прокурорға ықпал ету акция енгізіліп, 84 қызметкер қазіргі уақытта тәртіп жауапкершілігі шешілді. Сонымен қатар балабақша меңгерушілерінің тәртіп жауапкершілігін шешу үшін қалалық білім беру бөлімінің басшысына ұсыныс енгізілді.